Халықаралық музей күніне орай сол жағалаудағы қала тарихы мұражайында мерекелік шара болды. Шараға Мөлтек аудан тұрғындары, колледждер мен жоғары оқу орындарының студенттері қатысты. Биыл сол жағалаудағы мұражайдың ашылғанына 5 жыл, бүгінде мұражай қорында мыңға жуық экспонат бар. Олардың көпшілігін тұрғындар музейге өздері өткізген. Мәселен, музейге сыйлық көрмесіне осындай 30 жәдігер қойылды. Әр мерекесі аясында қонақтар үшін мұражайға арнайы экскурсия ұйымдастырылды. Мұнда бүгінде 3 көрме залы бар. Ақмешіт Перовск, Қызылорда қаласының 1925 жылдан 1990 жылдарға дейінгі тарихы мен тәуелсіздік жылдарындағы қала тарихымен танысуға болады. Мұражайда 13 адам жұмыс істейді. Қазіргі таңда 5 жыл уақыт осы жұмыс жасап келе жатырмыз. Осы музейде халықаралық музейлер күні мен Қызылорда қаласының мәдениет және спорт бөлімімен бірлесіп осы үлкен шарамызды ұйымдастырып жатырмыз. Осы сол жағалауда халықтарға, тұрғындарға мерекелік көңіл күй сыйлау мақсатында және де осы музейге жинақталған экспонаттардан бүгінгі музейге сый акциясын ұйымдастырып жатырмыз. Қала әкімінің орынбасары Жанмұрат Сейілов ұжымды мерекемен құттықтап, бірқатар қызметкерлерге қала әкімінің алғыс хатын табыстады. Сондай-ақ спорттық және интеллектуалдық ойындар өткізіліп, концерттік бағдарламаға жалғасты.